Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қазіргі таңда ақылы мастер-класстарда хит болып жатқан бешбармаққа арналған қамыр жаю әдісімен бөлісемін. Езілмейтін, жыртылмайтын идеальный қамырды дайындаймыз. Және де бүтіндей күйінде морозильникке сақтау түрінде көрсететін боламын. Сондай-ақ бұл қамырды мантыға, пельменге де пайдалануға болады. Барлығын асықпай түсіндіріп көрсетемін. Сондықтан видеомды өткізбей соңына дейін қараңыздар. Орташа көлемде 3 суала қамыр илеу үшін 300 грамм салқын су қажет болады. Суымыздың үстіне 2 жұмыртқамызды қосамыз. 2 жұмыртқамыздың салмағы шамамен 100 граммдай болады. Енді 1,5 қасықтай сұйық май қосамыз. Сонда сұйықтығымыздың жалпы салмағы 410 граммдай болады. Ең соңынан 1 қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте бізге жоғары сұрыпты ұн қажет болады. Електен өткізіп қойған 750 грамм ұнымыздың үстіне жаңағы сұйықтығымызды құйып, қаттылау тығыз қамырымызды илеп бастаймыз. Басында қамырымыздың басы бірікпей, қиындау болуы мүмкін. Оған қарамастан жақсылап илеп, нанымыздың иі қанғанша қолымыздың күшін салып отырып илейміз. Іртік не болмаса түйіршік қалмайтындай болуы керек. Дегенмен де әр ұнның тығыздығы әртүрлі болады. Егер қамырларыңыз жұмсақ болып кетіп жатқан жағдайда 50 граммдай ұн қосуға болады. Көріп тұрғандарыңыздай тығыз қатты қамыр иленіп шықты. Енді осыны теңдей 3-ке бөліп, қолымызбен осылай дөңгелек форма жасаймыз. Болғаннан кейін нанымыз кеуіп қалмас үшін осындай пакетке салып қойған дұрыс. Иі қанғанша жарты сағатқа нанымызды қалдырамыз. Жарты сағат өткеннен кейін қамырымызды ашып қараймыз. Иі шамалы қанған, бірақ дайын болды деген сөз емес. Тағы да осылай иін дұрыстап қандыру үшін қолымызбен осылай тағы да илеп қоямыз. Барлығын осылай илеп болғаннан кейін тағы да жарты сағат уақытқа қоямыз. Сонда қамырымыздың тұру уақыты 1 сағаттай болады. Енді қамырымызды жаюға кірісеміз. Ең алдымен осылай ұнымызды шашып, қолымызды жұдырықтап отырып басатын боламын. Басып отырып дөңгелек формаға келтіріп аламыз. Қамырымыздың дөңгелек әдемі болып жайылуы осы бастапқы кезде басып алғандарыңызға байланысты. Сондықтан да осылай күш салып отырып дөңгелек форма жасап аламыз. Көріп жатқан көрермендерімнің арасында менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Менің видео рецепттерім ұнап жатса, пікір қалдырып, түсінбеген жерлеріңізді комментарий бөліміне жазып қалдырсаңыздар болады. Неке қамырымыздың иі қанып шыққаннан кейін бізге жұмыс жасауға оңай болады. Осылай оқтауға орап, көп күш салмай, екі шетін басып отырып, сағат тілімен айналдырып отырып жайып аламыз. Сол кезде сағат тілімен айналдырып отырып жайсаңыздар, қамырларыңыз біркелкі дөңгелек болып шығады. Неке қараңыздар, қатты қалыңдай емес, жұқадай емес. Көріп тұрғандарыңыздай бір тегіс әдемі болып жайылып шықты. Қамырды кесіп, сорпаға салып пісіріп ала берсеңіздер болады. Ал егер морозильникке қатырам дейтін болсаңыздар, бізге осындай киімге арналған чехол қажет болады. Қамырымызды осы пленканың үстіне қойып, бетіне азап ұн шашып жібереміз. Сонда біздің нанымыз пленкаге жабыспайтын болады. Осылай пакеттің артық бөлігін нанның бетіне жауып аламыз. Мен осылай үйге көп қонақ келетін жағдайда жасап дайындап салып қоямын. Бұл әдісті мен ең тиімді әдіс деп ойлаймын. Морозильниктен 2-3 аптаға дейін сақтауға болады. Етке саларда морозильниктен жарты сағат бұрын шығарып қою керек. Мен қазір біреуін сіздерге көрсетемін. Менде бұл жерде қатқан қамыр. Қазір бешбармаққа қолданатын боламын. Осылайша шығарғаннан кейін жарты сағат уақытқа қойып аламыз. Жарты сағаттан кейін көріп тұрғандарыңыздай осылай әдемі болып жазылады. Ешқандай сынбаған, езілмеген, өзінің свежий әдемі күйіне келген. Енді кесіп бешбармаққа қолдансаңыздар болады. Не болмаса мантыға да, пельменге де пайдалануға болады. Мастер-класс сіздерге ұнаса, лайк басып каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар.